Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Муса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Елдегі бас партияның құрылғанына 21 жыл, Талдықорғанда салтанатты жиын өтіп партия белсенділері марапатталды. Өз қолыңмен жақсылық жаса, қапшағайлық қамқор жүрек қоғамдық бірлестігі шеберлері жасаған эко-өнімдерге шетелден сұраныс жоғары. Тек Қазақстанда ғана емес, біз жасаған өнімдерге Америка, Германия, Вьетнам, Мәскеу сынды ірі мемлекеттерден ұсыныстар келіп жатады. Жетісулық спортшылар кәсіби мерекелерін зор жетістіктермен қарсы алды. Қоржындарында 2537 медаль бар, оның 900-ден астамы алтын. Биыл еліміздің бас партиясының құрылғанына 21 жыл. Ширек ғасырға жуық тарихында Нұр Отан қоғамдағы басты саяси күшке айналды. Тікелей мемлекет басшысы бастамасын насихаттап, халықтың сеніміне ие болды. Егеменді елдің дамуы, оның қуатты күшке айналуы жолында партияның алар орны айрықша. Осынау маңызды күнді жетісулықтар ескерусіз қалдырмады. Облыстық партия филиалында салтанатты жиын өтіп, аймақ басшысы 20-дан аса азаматты марапаттады. Дәл осы залда бүгінге дейін қаншама саяси жиын бас қосулар өтті. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолында маңызды қадамдар жасалды. Ал бүгінгі жиын әдеттегіден өзгерек. Түрлі тақырыптар сөз болып, мәселелер айтылатын алаңда мерекелік көңіл күйдің лебеседі. Өңірде түрлі сала тұтқасын ұстап жүрген жетісулық белсенді азаматтар арнайы шақыртылыпты. Бастыйым жеткен жетістіктерді аймақ басшысы тізді. Елдің өркендеуі тәуелсіздікті нығайтудағы маңызды рөлін атап өтті. Нұр Отан партиясы елбасының биліктегі саяси тірегі ретінде бүкіл жауапкершілік салмағын сезіне отырып, өскелең ұрпақты ұлтжанды болуға шақырады. Қазақстанның гүлдену, мемлекеттің өркендеуі, ертеңгі күнге деген сенімінің нық ұялуы әрқайсымыздың ортақ мақсатымыз екені саяси доктринамызда баяндалған. Ел тәуелсіздігі халықтар арасындағы достық пен ынтымақты, бірлікті нығайтуға негіз болады. Иә, 21 жыл тұтас бір дәуірге парапар. Бас партия құрылған 99 жылдан бастап қоғамды бір арнаға тоғыстыру жолында келеді. Әу бастан халықтың мүддесіне қызмет етуді таңдады, 21 жылда бұл бағыты өзгермеді. Нұр Отанға мүше болу әрбір қазақстандыққа жауапты абыройлы міндет. Бүгінде елдегі нұр отандықтардың саны 1 миллионнан асады. Олардың 100 мыңы жетісулық. Қатары бүгінде тағы 10 адаммен толықты. Салтанатты жиында арнайы партиялық билет табысталып, жаңа мүшелері қалтқысыз қызмет етуге сөз берді. Мерекелік жиында тағы 20 азаматқа құрмет көрсетілді. Нұр Отанның елдегі ең ірі саяси күшке айналуына үлес қосып жүрген түрлі сала өкілдері облыс әкімінің алғыс хатын иеленді. Күндіз түні біз ыстық суық жұмысымыз дейлі, осында шақырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Бүгін Амандық Баталұлы, облыс әкімі Амандық Баталұлынан алғыс хат алып отырмын. Рахмет көп-көп. Шара соңында өнерпаздар ән шырқап, салтанатты бас қосудың сәнін келтірді. Камжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы, Талдықорған. Еңбегіне қарай өнбегі. Бүгін Қазақстан Республикасы Көркем Сурет Академиясының академигі, Қазақстанның құрметті сәулетшісі Қаби Баулықов мерейлі 65 жасқа толды. Атаулы датасында айрықша құрметке ие болып, Алматы облысының құрметті азаматы атағымен марапатталды. Қаби Байәділұлы Баулықов Көксу ауданының тумасы. Алматы сәулет құрылыс институтының түлегі. Еңбек жолын Қазгорстрой проект жобалау институтының Талдықорған қалалық филиалында архитектор болып бастаған. Қызметтік өсу сатыларынан абыроймен өтіп, 2010-2015 жылдар аралығында Жетісудың бас қаласында бас сәулетші лауазымын атқарды. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 2014 жылы ерен еңбегі үшін медалімен, 2019 жылы құрмет орденімен марапатталған. Құрылыс саласындағы жалпы еңбек өтілі 48 жыл, оның ішінде 37 архитекторлық қызметте тер төккен. Облыс әкімі Амандық Баталов Қаби Баулықовқа ұзақ өмір, шығармашылық шабыт тіледі. Елге жерге сіңірген еңбегін тізбеледі. Атап айтсақ, Монголияның Баян өлкей қаласындағы 250 орындық мешітті, соның авторы Сирия Дамас қаласындағы Әл-Фараби кесенесінің Астанада конгресс-холл ғимараты,
5000 орындық Талдықорған қаласының ипподромды бастағанбыз. Аквапарк, Достық үйі, әкімшіліктер здесь везде он участвовал. Первоначальный автор парка жастар. Мына жердегі тұңғыш президентіміздің скверы, это его работа. Поэтому Абим, мен өте қатты сыйлаймын сізді. Талантливый архитектор. Талдықорған менің көз алдымда өсті. Қаншама жұмыстар, еңбектер жасадық. Оның үстіне амандық қалашыққа айтып атырмын ғой жаңа. Мысалы, маған повезло деп, мұндай үлкен көлемде генплан дегендер, проектный планировка дегендер ешқашанда 100%, 100% іске асырыла алмайды аз уақыттың ішінде. Ал бүгіннің арқасында, көмегінің арқасында, сол алдыға қарай ұмтылу арқасында өте көп жұмыстар жасалып жатыр. Соған мен қуаныштымын. Әрине, амандық қалашыққа менің мына осынша еңбегімді көріп сол бағалап жатқанына мыңда бір рахмет. Оғысынды жолы болсын. Көп қуаныш тілеймін. Өз қолыңмен жақсылық жаса, Қапшағай қаласындағы Эко-Уап Шоп дүкенінің эко өнімдеріне 10-дан астам әлем елдері қызығып отыр. Табиғи ерекше бұйымдарды қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігінің мүшелері жасайды. 4 жылдан бері еліміздің түкпір-түкпірімен шет елдерге де сапалы тауарлар жеткізіп жүрген ұжым жайлы тілші бейнематериалында. Қазғатар жатқан мына ойыншықтар көз жауын алады, бейне бір өндіріс орындарынан шыққандай, алайда бұл ыстық ықылас пен ерен еңбектің жемісі. Қуыршақ жасау қызықты іс болғанымен қамқор жүрек мүгедектер қоғамдық бірлестігінің әр мүшесі үшін табыс табуға үлкен мүмкіндік. Олар өз қолдарымен түрлі ойыншық жасайды. Шеберханада 20-ға жуық адам жұмыс істейді. Барлығы да түрлі санаттағы мүмкіндігі шектеулі жандар. Мен бірінші топта мүгедекпін. Көзден біздің қоғам ашылғанына биыл мартта, 1 мартта 4 жыл болады. Бізге көптеген жас мүгедектер келеді, үйлерінде отырып қалған. Біздің заттарымызға сұраныс көп. Және де Instagram парақшасында біздің магазинымыз бар, EcoWave деген. Соған көптеген бізге ұсыныс түседі жан-жақтан. Заказ келеді, сол заказдарды орындаймыз. Өз қолыңмен жақсылық жаса шығармашылық шеберханасының авторы Ләззат Салықова. Ол бала кезден мүгедектер арбасына таңылған, жүре алмайды, бірақ бұл оның толыққанды өмір сүруіне кедергі емес. Ләззат та шеберхананың басқа мүшелері сияқты тоқумен айналысады. Сонымен қатар қайырымдылық шараларында да белсенді. Сондай-ақ Қазақстан эстрадасының жұлдыздарымен бірге ән шырқап, үлкен сахнада өнер көрсетеді. Ол өз болашағына үлкен сеніммен қарайды. Мы также в соцсетях как бы очень известные, да? Бізді әлеуметтік желі арқылы бәр жерде таниды. Эко-блогерлер қолдап отырады. Тек Қазақстанда ғана емес, біз жасаған өнімдерге Америка, Германия, Вьетнам, Мәскеу сынды ірі мемлекеттерден ұсыныстар келіп жатады. Менің ұжымым алдарына үлкен мақсат қойған, нәтиже көрсетуге тырысады. Біз ешқашан тоқтап қалмаймыз. Былтыр Атамекен бағдарламасы арқылы 2 миллион теңге ұтып алғанбыз. Қазір сол қаржыны айналымға салдық. Соның арқасында мекемемізге жөндеу жұмыстарын да жүргіздік. Ләззаттың алға қойған мақсат айқын. Болашақта саясаткер болып, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек қолын жоғарыдан созғанды жөн көреді. Осы мақсатта ол қазір Ресей мемлекетінде қаржы мамандығы бойынша білім алып жатыр. Саясаткер болу бұл менің бала кезден арманым. Күрделі мәселелерді шешуді тығырықтан шығудың атам. Қаржы мамандығында арманыма жету үшін оқып жатырмын. 2 жылдан соң оқуымды да аяқтаймын. Жуырда бұл шеберханада ерекше қажеттілігі бар адамдарға арналған массаж бөлмесі мен тренажер залы іске қосылған. Онда кәсіби мамандар жұмыс жасайды. Бағасы келушілер үшін өте қолайлы. Осылай деген Қайсар жанның облыс әкіміне алғысы шексіз. Амандық Ғаббасұлының қолдауымен осындай жайлы орында жұмыс жасауға үлкен мүмкіндік алдық дейді. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Жылы жүрек, жомарт қол Талдықорғанда Антон Макаренко атындағы нөмір 6-шы орта мектепте осындай атаумен қайырымдылық кеші өтті. Бұл республикалық қамқорлық науқаны шеңберінде ұйымдастырылған шара. Жиналған қаражат көмекке мұқтаж отбасыларға көмек көрсетуге бағытталмақ. Макаренко мектеп ұжымымен оқушылары жыл сайын қайырымдылық науқанына тыңғылықты дайындалады. Бұл жолы да солай. Тіпті мекеме қабырғаларында қайырымдылыққа қатысты қанатты сөздер мен суреттер ілінген, арнайы көрмеде ұйымдастырылған. Барлығы осы білім ордасындағы оқушылардың қол еңбегі. Шара аясында оқушылар концерт қойып, жүрек тебірентер әндер шырқады. Thank you.
Бүгінгі мектебімізде үлкен шара жүріп жатыр. Ол әрине бұл қамқорлық акциясы тек қана бүгінгі күнде емес. Ол бізде 42 айынан бастап жыл бойы өтетін жоба. Бұған біздің мектебіміздің атаналары, оқушылар, мұғалімдер, арнайы спонсорлар жылда барлығы атсалысады. Еске салай, қамқорлық акциясы әлеуметтік жағдайы төмен көп балалы отбасыдан шыққан балаларға көмек көрсетуге бағытталған. Жалпы бұл мектепте 750 оқушы оқыса, соның 189-ы әлеуметтік қолдауды қажет етеді. Осындай немерелерім оқиды, осы мектепте мен сондай барлық шараларға қатысып тұрамын. Акция өтіп тұрады, благотворительный. Балалар концерт береді. Класс бойынша кәдімгідей енді ата-аналардың инициативасы ғой. Сонда неге өзіміз ата-аналар ұйымдастырып, кәдімге сонда не үлес қосамыз енді. Ата-аналар мұндай игі істер өскелең ұрпақ санасына қайырымдылық пен бауырмалдық қасиеттерін қалыптастыруға септігін тигізетінін айтады. Бүгінгі қайырымдылықтан жиналған барлық қаражат әлеуметтік жағдайы төмен балаларға оқу құралдарын сатып алуға жұмсалмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Көктем 2020 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу Ақсу ауданында өтті. Мақсаты көктемде болуы мүмкін төтенше жағдайларды жоюға дайындалуған емес, сонымен қатар қауіпті учаскелерде тұратын халыққа көмектесу. Жаттығуға жергілікті атқарушы органдардың күштері мен құралдары және апатты құтқару жасақтары ауданның коммуналдық қызметтері тартылды. Барысында азаматтық қорғаныс құрамының саптық тексеріс өтіп су басқан аймақтағы адамдарды хабардар ету және эвакуациялау бойынша шаралар жүргізілді. Ақтоған магистральдық каналының түбін тереңдетіп және жағалауын қайдатылды. Сонда қоқыс пен қардан тазарту бойынша практикалық шаралар қабылданды. Тактикалық және арнайы жаттығуларды өткізу үшін 39 адам 13 дана автокөлік қатысты. Номері 16-шы өрт сөндіру бөлімінің жедел әрекет ету тобы қазіргі кезде Жансүгіров ауылында қар еріп үйлерді су басқан жерден суды сорып жатыр. Бұл жерде 20 жеке тұрғын үй 60-қа жуық адам бар. Көмек көрсетіп жатырмыз. Облыстың әр аумағында өтіп жатқан жаттығу Кеген ауданында да ұйымдастырылды. Сала мамандары мұндай алдын алу шарасын осымен екі мәрте өткізген. Ауданның қауіпті деген аймақтарындағы сақтық жұмыстары жоғары деңгейде болды. Азаматтық қорғаныс, жергілікті әкімдік, полиция мен аудан белсенділері жүктелген міндеттерді толық орындады. Қарғара өзенінің жағалауын бекіту, арналарды тазарту бойынша аудандық шұғыл әрекет ету тобының жеке құрамы және арнайы техникалар мен төтенше жағдайлардың алдын алу жұмыстары ұйымдастырылды. Арнайы тактикалық жаттығуға 11 техника, 42 адам және өзара әрекеттестік жоспарына сәйкес Қарғара шекара қызметінің шынжыр табанды техникасымен 3 қызметкері жұмылдырылды. Кеген ауданы Қарқара ауылы Қарқара өзенінің бойында республикалық команда штабтық жаттығу барысында су тасқынға қарсы іс-шаралар жүргізіп жатыр. Өзіңіз көргендей. Қазірге Қарқара өзенінің жағалау бойында техникалар бәрі көтеріліп, ауданның шұғыл әрекет ету отряды бәрі көтеріліп, бүгінде іс-шаралар жүргізіп жатыр. Шардарапқа шолу жасасақ, Apple компаниясы наурыздың соңында жаңа өнімін таныстырады. Ал әлемдегі ең үлкен қоңырау мұнарасы қайта іске қосылады. Осы және өзге де ақпараттар жаһан жаңалықтар топтамасында. Apple компаниясы 31 наурызда арзан бағадағы iPhone SE 2 немесе iPhone 9 өнімдерін таныстыруды жоспарлап отыр. Жаңа гаджет 3 сәуірден бастап сатылымға шықпақ. Сондай-ақ жаңа iPhone-нан басқа бірқатар гаджеттер көрсетіледі деп күтілуде. Айта кетейік, Apple компаниясы көптеген жылдар бойы іс-шараларды дәстүрлі түрде наурыз айында өткізіп келеді. Әлемдегі ең үлкен қоңырау мұнарасы 20 жылдық үзілістен кейін қайтадан жұмысын жалғастыра бастады. Еске салайық, Балфри 18-ші ғасырдың басында салынған еді. Бұл дүние жүзіндегі ең үлкен қоңырау мұнарасы болып есептеледі. 2001 жылы техникалық ақауларға байланысты уақытша жұмысын тоқтатқан болатын. Жалпы қоңыраудың салмағы 300 тоннадан асады, ал ерекшелігі барабандар арқылы әр жарты сағат сайын әуезді әндер қосылады.
Сауд Арабиясының билігі коронавирусқа байланысты қажылыққа келушілер мен ниет етушілер үшін уақытша шекараны жапты. Біріккен Араб әмірлігі вирустың таралу аумағы қауіпті елдерден келетін туристерге виза беруді уақытша тоқтатпақ. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Алишер Қорабай, Жетісу телеарнасы. Қазақ сәулет өнерінде орны толмас қаза. 28 жасқа қараған шағында Қазақстан Республикасының құрметті сәулетшісі Қазыбек Жарылғапов өмірден озды. Қазыбек жанашұлы Жарылғапов 1962 жылы Қаратал ауданы Үштөбе қаласында дүниеге келген. 1986 жылы Илья Репин атындағы Санкт-Петербург өнер академиясының сәулет факультетін бітіреді. Алғаш еңбек жолын 1988 жылы Алматы Гипрогор мемлекеттік жобалау институтында архитектор қызметінен бастайды. Мүсінші саналы ғұмырын архитектура мен скульптура саласына арнаған тұлға. Ол елдегі және шетелдегі 40-тан аса мүсіннің авторы. Тәуелсіздік монументінің сәулетшісі. Қарасай аудандағы Наурызбай Батыр, Нұрсұлтан мен Киев қаласындағы Жамбыл, Жаргентегі Ләззат пен Ербол, облыс орталығындағы Сүйінбай Аронұлы ескерткіштерінің авторы. Талдықорған қаласындағы орталық мешітті де Қазыбек жанашұлы жобалаған. Жетісудан түлеп ұлт өнеріне өзіндік қолтаңбасын қалдырған өнер иесінің еңбегі елеусіз қалған жоқ. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері және құрмет орденінің егер атанды. Талантты азаматты ел жұрты ұмытпайды. Оның жарқын жұмыстары ел мұрасы. Талдықорғандық оқушылар құлагер ақынның жырын жатқа оқып жарысты. Ардагерлер үйінде Илья Шансүгіровті еске алуға арналған мектеп аралық байқау ұйымдастырылды. Өмірге ұмтыл, өнерді біл замандасы атты ұранмен жеткіншектер ақынның прозалық шығармаларын жатқа оқып, театрландырылған көрініс қойды. Байқауға облыс орталығындағы 12 білім ордасының 5-11 сынып аралығындағы оқушылар қатысты. Олардың барлығы 20 мектеп ішінен іріктеліп алынғандар. Жалпы сайыс қорытындысы бойынша нөмірі 19-ші мектеп гимназиясы айналайын балалар үйінің тәрбиеленушілері мен 15-ші білім мекемесінің оқушылары жүлдегер атанды. Ал нөмірі 2, 18 және 11-ші мектеп өрендері үздіктер қатарынан көрінді. Жалпы қатысушылардың шабытын бағалаған қазылар ең алдымен тіл тазалығы, оқу шеберлігі, актерлік өнеріне баса мән берді. Жеңімпаздарға 3-ші дәреже бойынша диплом мен ақшалай сыйлықтар табысталды. Мен осы поэманың театр ретінде көрсеткен кезде жақсы сезімде болдым, және көңілсіз сезімде болдым. Себебі біз «Құлагер» деген поэманың үзіндісін алып ойнадық. Сол жерде «Құлагер» деген жылқы өте жүйрік ат болған. Оны «Батыраш» деген жаман кісі өлтіріп тастаған үшін қайғылы болып кетті. Осы сайыста мен жеңемін деген ойдамын, бірінші орын аламыз деп ойлаймын. Біз Илья Шансүгіров әдеби музейі жылда осы күнге, қазалы күнге Ильястың жаңағы поэзиялық кештерін, кездесулерін ұйымдастырамыз. Биылғы жылы біз ерекше форматта өткізіп отырмыз. Бұл Ильястың жаңағы драматургиясынан, прозасынан алынған мектеп аралық, жаңағы қалалық, сахналық шебер байқауы. Осы шығармалар арқылы жастарымызды ұлтшылдыққа, жаңағы ел жандыққа, патриоттыққа тәрбиелеу. Іле ауданында жас ақын Жансая Өтесінованың «Тамшы тұмар» атты жыр жинағы жарық көрді. Туындыға Жансаяның 100-ден аса өлеңі топтастырылған. Ол көбіне ел, жер, отбасы жайлы қалам тербейді. «Тамшы тұмарға» сонымен қатар Мұқағали Мақатаев, Ғабит Мүсірепов сынды ақын жазушыларға арналған арнау жырлары да енгізілген. Бұл 10-ші сынып оқушысының екінші кітабы. Ең алғашқы тырнақалды шығармасы 2015 жылы жарық көрген. «Жыр әкелген жыр» атты шығармашылық кешіне жас ақынды қолдап, Қазақстан Республикасы жазушылар одағының белді мүшелері, қоғам қайраткерлері шақыртылды. Олар жас ақын өнеріне жоғары баға беріп, ақжарма тілектерін айтты. Жалпы Жансая Елеусінқызы 6 жасынан бастап өлең құрап, Мұқағали жырларын жаттап өскен. Ол бүгінде аймақтық, республикалық жарыстарда жүлделі орындардан көрініп, аудан атын асқақтатып жүр. Ең бірінші өлеңім 6 жасында жазған болатын. «Тілім» деп аталады. Бұл кітапта, яғни, көбінесе отбасыма арналған. Және де белгілі біздің Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткерлерге арналған арнаулар, және отаным арналған еліне өзінің еңбегін сіңіре алатын елінің сүйікті ақын қызы болу мен арман. Бұл қызының бойында үлкен талант бар. Болашақта бұл Жансая қызымыздан үлкен үміт күтеміз.
шығармашылық жағынан қандай жарыстарға барса да, өзінің қолөнерінен де, домбыра ойнауынан да, шығармашылығынан да қанжығасы бос қайтқан емес. Жетісу өңірінің спортшылары былтыр түрлі деңгейде өткен жарыстардан 2537 медаль жеңіп алды. Оның 900-ден астамы алтын. Бұл нәтиже Алматы облысы әкімі Амандық Баталовтың қатысуымен өткен спорт басқармасының салтанатты жиынында айтылды. Онда өңір басшысы әлемдік аренада ел мерейін асқақтатып жүрген саңлақтарды марапаттап, сый құрмет көрсетті. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы өткен жылы жоғары көрсеткіштерімен қорытындылап отыр. Жерлестеріміз дүниежүзілік жарыстарда үздік нәтижелерге қол жеткізіп, көк туымызды биікте желбіретті. Былтыр бір елімізге еңбек сіңірген және 34 саңлақ халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағын иеленді. Сонымен қатар 173 атлет спорт шебері болды. Мұның барлығы сала дамуына жасалған жергілікті биліктің қамқорлығының арқасы. 906 золотых только бұл. Биыл жеңіп алған жүлделердің 906 медалі алтын болды. Бұл жасалып жатқан қолдаудың оң нәтижесі. Үмітті ақтап, осында жетістікке жеткен сіздерге үлкен рахмет айтам. Амандық Баталов жиын барысында биыл жазда Жапонияда өтетін Токио Олимпиадасына жолдама алған спортшылардың жетістігін атады. Айта кетейік, жерлестеріміздің қоржынында әзірге 6 лицензия бар. Бірінші болып, дүбірлі жарысқа қатысу құқына садақ атушыларымыз иелік етті. Құралайды көзге атқан мергендеріміз Ильфат Абдулин, Денис Ганкин және Санжар Мусаев командалық және жекелей сын бойынша ел намысын қорғамақ. Артынша грек-рим күресінің шебері Асхат Ділмұхамедов жолдамаға қол жеткізді. Күні кеше Түркияда спорттық жүрістен ұйымдастырылған халықаралық турнирде Айман Ратова қола жүлдегер атанды. Ол 20 шақырым қашықтықты 1 сағат 29 мин 29 секундта бағындырып, олимпиадалық нормативті орындады. Біріншіден қазақ елін үмітін ақтауға тырысамын. Ол үшін көп еңбек еттік, көп тер төктік, әлі де еңбек ету керек. Үлкен мақсатыма жетем деген үміттемін. Былтыр жетісулық үш зілтемірші ақышта жасөспірімдер арасында өткен әлем чемпионатында жеңімпаз атанды. Сайрамкез Ақмолда мен Сайхан Тайсуев және Ольга Пастухова өз салмақ дәрежесінде бірінші орын алып қана қоймай, әлем рекордын жаңартты. Амандық Баталов джиу-джитсу спорты шеберлерінің де халықаралық аренадағы нәтижесін жоғары бағалады. Бұл тізімде Бексұлтан Талдыбаев, Анна Вадалазова және Любов Темникова қарсыластарын түгел жеңіп, еліміздің көк туын биікте желбіретті. Айта кетейік, олар Алматыдағы облыстық нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері. Москвада 4 баламен шықтым. 4 баламен шыққан кезде мен өз барлық күшімді қолыма алып, оларды жеңіп шықтым. Жетістіктерім өте көп. Мен алдағы уақытта осы Қазақстанның туын желбіреткім келеді. Облыс әкімі қолдау көрсетті, бізге сыйлық берді. Біз қуаныштымыз. Жасөспірімдердің бұл үздік нәтижесі өңірдегі спорт кешендерінің қол жетімді болуымен байланысты, дейді сарапшылар. Қазіргі күні облыс көлемінде жалпы саны 3,5 мыңнан аса спорттық құрылым халыққа тегін қызмет көрсетуде. Келер жылға дейін тағы 7 дене шынықтыру-сауықтыру кешені пайдалануға берілмек. Сонымен қатар олимпиадалық стандартқа сай бассейннің құрылысы да аяқталмақ. Облыс әкімінің тікелей қолдауымен 108 үздік спортшыға айлық ақы төленіп келеді. Еңбегінің жемісі осындай кезде бағалап, облыс әкімі өзі қолдау көрсетіп жатқан ол бапкерлер үшін де, біздің дайындалып жатқан спортшылар үшін де үлкен маңыз зор жаңағы шаруаның бірі деп айтуға болады. Биыл облысымыздың жетісу әйелдер волейбол командасы ел біріншілігінде алдына жан салмай келеді. Қазақстанның 7 мәрте чемпионы мен кубогының иегері осы маусымда да бас жүлдені жеңіп алуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар дзюдошылар мен боксшылар және шығыс жекпе-жек өнерінің өрендері де елішілік бәсеке мен жаһандық жарыста намысты қолдан бермейміз, дейді. Алматы облысының әкіміне Амандық Баталовқа алғысым шексіз. Себебі осындай жас балаларға бұл мотивация деп ойлаймын. Олимпиада жылы үмітіміз өте көп, сондықтан бәріміз ойымыз сол. Олимпиада көбірек лицензия ұтып және де олимпиададан алтын алсақ деген ойдамыз. Келелі кездесуде ел абыройын арттырып жүрген үздіктерге облыс әкімі жылы лебізін білдірді. Барлығына сый құрмет көрсетіп, алғыс хатымен марапаттады. Елді саламатты өмір салтын ұстануға шақырып, бұқаралық спортты дамытуға атсалысқан тілшілер қауымы да назардан тыс қалған жоқ. Оларға да ақшалай сертификаттар табыс етілді. Еңбегіміз еленіп, облыс әкімі Амандық Баталов өзі қабылдап, құттықтап, марапатқа ие болып жатырмыз.
үлкен рахмет болса. Бұндай марапаттарға ие болып жатқанымыз алдағы уақытта да жақсы жұмыстар істеуге, ынталандыруға өз септігін тигізеді деп ойлаймын. Екі сағатқа созылған мерекелік жиын әр қатысушының көңіліне жылу сыйлап қанаттандырғаны анық. Спортшылардың биылғы басты жоспары Токио Олимпиадасына жолдама алып, жүлдеге қол жеткізу. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.